16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Қадірменді телекөрермендер, біз дәл қазір тауап жасауға болатын әлемдегі мұсылмандардың қағбасы, құбыласы болған қаратасы орналасқан қағбаның қасында тұрмыз. Бұл қағбаны 24 сағат бойы мұсылмандар Алланың разылығын қалап тауап жасайды. Бірақ біз көріп тұрған мына қағба кезіндегі қағбаға мүлдем ұқсамайды. Аллах тағала бұл қасиетті мекен Меккені құрметті етіп қойған, сол себепті де бұл қияметке дейін құрметті болатын қала. Міне осындай құрметті қалада осындай қадірлі қағбамыз бар. Пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, пайғамбарлық келмей тұрған кезден бері бір күрделі жөндеуден өткен еді. Сол кезде бір оқиғалар болған. Бұл жердегі қаратасты орнына қою кезінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам өте көрегендік танытады. Қаратасты қалай орнатамыз деген сұраққа әр тайпаның өкілдері таласады. Қалай қою керек екен шешім таппайды. Ана тайпаның өкілі, мына тайпаның өкілі қойғысы келеді. Бірақ ең соңында бір ұтымды шешім, қазір есіктен кім кіріп келеді, сол шешімін айтсын дейді. Сол кезде Алланың қалауымен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам кіріп келеді. Баршасы қуанады, себебі оған дейін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам әмин деген аты болған, яғни аса сенімді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам өзінің шапанын шешіп, қаратасты соның үстіне қойып, әр рудың тайпаларынан, әр жерінен ұстатып, сол қаратасты дәл осы бұрышына, міне біз тұрған бұрышына алып келеді. Сөйтеді де, сол қаратасты өзінің қолымен алып, сол қағбаны бұрышына қояды. Сол кезде бұл қағба жөндеуден өткен болса, одан кейін ең соңғы жөндеу жұмыстары 1996 жылы жөнделген екен. Міне сол кезден бері қағба дәл осындай қалыпқа келген екен. Көп адамды бір сұрақ мазалайды: осы қағбаның ішінде не бар, және қағбаның ішінде намазды қалай оқуға болады? Сіздерге айтайын, дәл мына тұрған қағбаның ішінде еш нәрсе жоқ. Былайша айтқан кезде, астыда үстіде мрамор тастармен көмкерілген, және ішінде іш діңгек бар, және ескі көне аспалы шам бар. Және бір деректерде келтіреді, осы қағбаны тұрғызуға атсалысқан адамдардың есімі жазылған тақтайша бар деп. Ал енді қағбаның ішінде қалай намаз оқиды дегенге келетін болса, қағбаның ішінде төрт бұрышқа қарап намаз оқи беруіңізге болады. Ал сыртындағы имам тура қағбаның есігіне қарап оқиды. Ал жамағат қағбаға айнала орналасып намаз оқиды. Бұл қасиетті қағбаның есігі алғашқы кездерде ашық тұратын еді. Қажылар қалаған уақытында екі рет кіріп намаз оқи алатын еді. Алайда жыл сайын исламның кең етек жаюының арқасында, қажылардың осы қасиетті мекенге ағылуының арқасында қағбаның ішіне адам сыймай қалатын дәрежеге жетті. Сол кезде қағбаның есігі жабылып, жылына екі ақ мәрте ашылатын жағдайға келді. Екі рет ашқан кезде қағбаның ішін жуып, мисікпен тазалайтын еді. Ол жердегі жуу дегеніміз кәдімгі сумен емес, мисікпен жуады. Ут деген мисік бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам ол есті өте жақсы көрген іс. Және аса құрметті қонақтар үшін ашылады. Сол құрметті қонақтардың қатарында біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев та болды. Қағбаның есігі ол кісі үшін де ашылды. Және елбасымыз сол қағбаға кірген кезде еліміз үшін, жеріміз үшін, тыныштығымыз, береке бірлігіміз үшін дұға жасаған еді. Мүмкін сол дұғаның да бір әсері шығар, еліміздің осындай бейбіт халде күннен күнге қарыштап дамып келе жатқаны. Аллах тағала еліміздің баянды, берекелі, мерекелі болуын, халқымыздың санының артуын, тыныштықтың кең жайылуын нәсіп етсін дейміз иншалла.
қағба десе, біздің көзімізге бірден дәл осындай қара маталармен, алтын түсті өрнектермен өрнектелген алдымыздағы дәл осы қағба елестейді. Бұл қағбаның дәл осындай түсіне дейін жасыл, қызыл, сары әр түрлі түсте өзгеріп тұрған еді. Қара мата жабу үрдісі аббасидтер дәуірінен бері қарай жалғасып келе жатыр. Содан бері қарай жыл сайын қағбаның матасын, қисуасын бір рет ауыстыру дәстүрге айналған. Қара түсті мата Арафа күні ауыстырылады. Және оның өрнектері сары Құран аяттары ол алтын түспен жазылған. Оны адамдар қағбаның матасын тоқитын зауытта бір жыл бойы адамдар қолмен тоқиды. Әрбір жазуы алтын жіппен тігілген екен. Білесіздер ме? Бұл қағбаның кілтін сонау замандардан бері бірақ адамның әулеті ғана ұстап келе жатыр. Қағбаға кіру үшін, қағбаны ашу үшін қазірге дейін сол әулеттің ғана рұқсатымен ашылады. Пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлем болсын заманында бұл қағбаға құлшылық жасау үшін Құрайш тайпасының белгілі бір руларының рұқсатымен ғана жасалатын еді. Солай жасалып келді. Осы Мекке алынғаннан кейін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлем қағбаның кілтін өзіне қалдырған жоқ, өзінде ұстаған жоқ. Бәни Шайбе әулетінен шыққан Осман ибн Талхаға табыс етті. Және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлем Осман ибн Талхаға дұға еткен еді. «Уа, Талха, мына кілтті ал. Егер зұлым, әділетсіз басшы келмесе, сендер оны қияметке дейін иелік етесіңдер» деген еді. Міне Пайғамбарымыздың сол дұғасына, сол өсиетіне қазірге дейін халифтар, сұлтандар амал жасап келе жатыр. Қағбаның ішіне кіру үшін, қағбаның есігін ашу үшін сол Ибн Талханың бүгінге дейін жалғасқан ұрпақтарының рұқсатымен ғана ашады екен. Тағы бір қызық мәлімет. Алғашқы кезде дәл осындай күрделі жұмыстар жоқ еді. Барлығы сол кездегі дәуірге сәйкес болды. Меккеде көп жаңбыр жаумайтын еді. Алайда бір кездер жаңбыр жауды, сол кезде осы қағбаның іші суға толды. Сол кезде қажылар тауапты жүзіп жүріп жасаған еді. Қанша жаңбыр лыққа толса да, тауапты, құлшылықты еш тоқтатпады. Жүзіп жүріп тауап жасағанда күндер болған екен. Одан кейін күрделі жұмыстардың нәтижесінде қазір оның барлығы ойластырылған, қанша жаңбыр жауса да сол кездегідей қағба суға толмайды. Қазір де кезінде де қағбада тауап тоқтаған емес. Аллах тағала бұл қағбаны барша мұсылмандардың құбыласы, қағбасы еткен. Сондықтан да бұл жер үздіксіз 24 сағат бойы құлшылық алаңына айналған. Мына тұрған қағбаның көшірмесі бар. Яғни қағба екеу. Қалай дейсіз ба? Сіздерге айтайын, бірінші қағба дәл мына біздің қасымызда тұрған жердегі қағба. Ал екіншісі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлем Миғраж оқиғасы болған кезде мен одан бұл не деп сұрадым. Сонда Джебраил періште бұл Әл-Байт уәл-Мәмур. Бұл жерде күніне 70 мың періште құлшылық жасайды және бір қайтқан періште екінші қайта қияметке дейін келмейді. Және ол күнде солай жалғаса береді дейді. Яғни аспанда да жерде де орналасқан қағбаны үздіксіз құлшылық жасайды. Аллах тағаланы мадақтайды, Аллах тағаланы дәріптейді және Аллахтың ұлық екенін мойындайды. Міне қағбаның екеу екенін енді сіздер білдіңіздер. Қанша қарасақ та көзіміз тоймайтын осы бір қасиетті қағба алғашқы кезде жартылай бұрышты болып келген екен. Оны Исмаилдың хиджері деп атаған. Кейіннен Пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уәссәлем пайғамбарлық келмей тұрған дәуірде құрайыштықтар оны қайта тұрғызбақшы болады. Қайта тұрғызғанда да өздерінің адал еңбектерімен тапқан адал ақшаға тұрғызуды қалайды. Яғни құмардан, зинақорлықтан, өсімнен, парадан түскен ақшаларды жұмсамауға тырысады. Алайда шектен шыққан Құрайш тайпалары адал ақшаны таба алмай қалады соңына келген кезде.
сол кезде жартылай қағбаның бұрышын толыққанды тұрғыз алмайды. Балшықпен жартылай дәл осы бейіктіктегі денгейде балшықпен сылап тұрғызады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өмірінен өткенге дейін оны қайтадан қалпына келтіру мүмкіндігі болмайды. Содан бері қағбаның сол бір бұрышы Исмаилдің хижры дәл сол күйінде қалды. Алайда байқасаңыздар, дәл біз сол жағында тұрмыз. Сол кішкене ғана бөліктің ішінде қажылар кіріп намаз оқуға тырысады. Кімдегім соның ішінде екі бас намаз оқитын болса, қағбаның ішінде намаз оқығандай күйде болады дейді. Алла нәсіп етіп, кірген қажылар сол жерде барынша көп намаз оқуға, дұға жасауға тырысады. Егер қажылыққа келіп жатсаңыздар, қағбаның сол бұрышына барсаңыздар, Исмаил хиджрінің ішінде міндетті түрде намаз оқуға тырысыңыздар. Ал оған мүмкіндік бар, есіктері ашық. Қағбаның бұрышындағы қара тасты біз күміс жиектемеде көріп үйреніп қалдық. Алғаш кезде ол жиектемеге салынбай, өзі кесек түрінде орнатылған еді. Бахрейннен шыққан еретикалық исмаилиттер қағбаға құлшылық жасауды діни ырымшылдық, шектен шыққан ырымшылдық деп санап, Меккеге шабуыл жасайды. Сол кезде он мыңдаған адамды өлтіреді және қара тасты ұрлап кетеді. Алғашқы кезде қара тасты Шығыс Арабияға, сосын Куфаға, одан кейін Ирак қалып кетеді. Ол Аббасид халифаның құн төлеп сол қара тасты қайтарғанға дейін сол сыртта болды. Бірақ өз қалпында қайтару мүмкін болмады. Қашып жүрген кезде, тығып жүрген кезде қара тас бөлшектеніп кетеді. Міне сол бөлшектенген қара тасты алып келіп, орнату үшін оны арнайы күміс жиектемеге салуға тура келді. Міне содан бері сол қара тас бөлшектенген күйі жинақталып, күміс жиекке орналастырылып, қағбаның бұрышына қойылды. Қара тасты сүю үшін мұсылмандардың барлығы оған таласады. Омар радиаллаху анху қара тасты сүйіп тұрған кезде, «Я, қара тас, сен маған пайда да, зиян да бере алмайсың. Егер пайғамбарымыздың сені сүйгенін көрмегенімде, мен сені ешқашан сүймес едім» дейді. Және Қабадағы тауафта сол қара тастың тұсына басталады. Қара тасқа қолын көтеріп, «Бисмиллахи Аллаху Акбар» деп қажылар тауабын бастайды және сол қара тастың тұсынан аяқтайды. Алғашқы кезде Қағбаның екі есігі және бір терезесі болған екен. Қайта жөнде жұмыстарының соңында сол қағбаның бір терезесі мен бір есігін жауып, бір ғана есігін қалдырады. Содан бері әлі күнге дейін қағба қазір бір ғана есікті. Бұл Мекке қаласы құрметті қала, қасиетті қала, ол қиямет күніне дейін құрметті қасиетті болады. Және бұл қағба берекелі, дұғалары қабыл болатын, Исмаил пайғамбар мен Ибрахим пайғамбардың алейхиссалам өз қолымен салған қағбасы жер бетіндегі алғашқы үй. Сондықтан да жыл сайын қажылардың саны артпаса, азаймаса анық. Аллах тағала барша мұсылмандарды, әрі біздің Қазақстандағы барша мұсылмандарды осы қасиетті мекенге келіп, ғибадат құлшылықтарын жасап, 5-ші парыздарын орындауды нәсіп етсін деп тілейміз.